Парламент мәжілісінің депутаттары Глеб Шегельский мен Дания Еспаеваның кезекті кездесуі СМПС Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамында өтті. Компания алғастанып отырған бағыттардың бірі кен орындарын барлау жұмыстарын ұлғайту. Соңғы 10 жыл ішінде бұл бағытта көптеген жұмыстар жүзеге асырылған. Бүгінде мекемеде 6000-нан астамада жұмыс жасайды. Ондағылардың орташа айлығы 165000 теңгені құрайды. Бұл кездесуге облыс әкімінің орынбасары Асқар Шерязданов та қатысты. Ол жолдауда көрсетілген басым бағыттарға тоқталды. Жиналғандарға елбасы халқа үндеуінің мазмұны туралы айтты. Билік тармақтарын бөліп беру парламент пен үкіметтің өкілеттілігін күшейтеді деді ол. Елбасы өзінің үндеуінде саяси өзгерістерге тоқталған болатын. Яғни конституцияда белгіленген өзінің өкілеттілігі осы 25 жыл тәуелсіздіктің ішіндегі біздің елімізде президенттік басқару жүйесі қалыптасты. Енді демократияның негізгі принциптеріне сүйене отырып, елбасы конституцияда белгіленген өзінің 40 өкілеттілігін, оларды бір бөлігін үкіметке, бір бөлігін парламентке жүктейін деп үндеу жасады.